Her gün öz talpın bakpasına biter bağ ışın degen tağırıp, şın men de adam balası dünya gülgenden geyin, bağıtlı boluğa tırsat, özünün bağının aşılığını ğalay. Eş kim bol dünyada jaman ömür sürgüsü gelmeydi. Bırak, bir oğumdar var endi. Adamğa, onun sanasına kereserin tegizip, adamda bir kamırıqtı oylarga jetelейтін. O mısalı, Kuday oğumu mısalı, tağdır oğumu. Sonday ugumdar bar da. Sosun keyin jaratılış, menin tabiqatım sonday dep aytıp atat. Adamdır endi köp degen bloktar bar. Adamın sanasını tumşalaydı. Biz solar bugün sonda adam özü jalpı taqırıpta alıp oturmuz. Bul jerde Aktanberdi babamızın aytqanı go. Tem üçin köktan şar jem üçin. Tem qurbudan kem üçin. Теңкеген қара саба жоқ үшін, көк шекпен бөктеріп, елі жортар мал үшін, сонда айтылған. Әргім өз талпын бақ, басында бітер бақ үшін дейді. Сонда осыны алып отырып. Сонда, шын мен деген бұл бақ деген нәрсеге адамдар бір қызық енді. Бір талпынбай, харекет қылмай, сосын жаңадай бір ғажайып, бір сондай бір күтетті. Осында бір ғажайып өзін өзі болатын сияқты. Ал енді шынымен де осы тақырыптың өзі айтып отыр. Бақытқа жету үшін бір талпыну керек. Талпынбайынса ештеңе болмайды деп отыр Ақтаберді ағамыз. Қазақ айтады ғой, ей Алла Тағала таудай талап бергенше бармақтай бақ бір деп айтады. Ондай да сөз бар. Сонда бұл жердегі таудай талап деген кезде бұл жерде талапты жоққа шығарып тұрған жоқ бұл. Бұл мақал таудай талаптан көрі бармақтай бақтың артықшылығын айтып отыр. Өйткені адам не үшін талаптанады деп отыр да. Егер кейбір адамдар болады мысалы, таудай талабы бар. Бірақ енді бақ қонбайды деп жатады. Бағы ашылмады деп жатады. Ал шынымен де қазақта бір сөз бар ғой. Қанша терең десең де ойлай берсең дейді, жетесің дейді де. Қанша алыс десең де жүре берсең барарсың дейді. Сонда бұл адамның өзі бұл баққа адамның өзі екі түрлі жолы бар екен жетудің. Абай айтады ғой, мансап деген бір биік жартас дейді. Оған екпіндеп қыранда шығады, өрмелеп жыланда шығады дейді. Сонда өзі баққа жетудің екі жолы бар екен. Кейбір адамдар бар мысалы, олар қыран емес олар. Қыран деп кімді айтады? Қыран деген талантты айтады. Мысалы, Димаш, мысалы, ол қыран, иә, екпіндеп әлемнің несіне шықты ғой, шыңының басына. Биік жартасқа, мансап деген биік жартасына бір ырғыды. Қыран деп кімді. Енді біреулер бар, мысалы, ол қыран емес, бірақ күнделікті тынымсыз еңбек өрмелеп шығады. Өрмелеп шығады екен. Олай да болады екен. Мысалы, мен өзім группамда неде тарифтан отырғанда қыздар болды. Ашып алып барсықан таланты жоқ олар. Бірақ сауықтан қалмайды. Бүкіл мұғалым аузынан шыққан сөздің бәрін конспект жасайды. Жаттап оқиды. Бірақ солар мысалы, сол өздерінің табандылығының арқасында мысалы қазір үлкен жетістіктерге жетті. Ал енді өзінің талантына сеніп, дайындалмай қағып алып айтып жүрген адамдар мысалы көп жетістікке жете алмай қалды. Олар талантына сенді де. Жена қырандығына. Сонда негізінен сонда адамға екеу де керек екен ғой. Құдай берген ана не де керек? Талант те керек. Бірақ сол қазіргі көп айтатын сөздер бар ғой, талант дегеніміз ол 1% дейді. 99% еңбек дейді. Сол талап деген сол ғой, ізденіс. Талаптан ізденіс. Сонда ең бірінші қазіргі адамдардың бірінші осы адамның бағын тосатын ол мына Құдайға деген көзқарас. Көп адамдар айтады мысалы, Құдай бермейді дейді. Құдай бермейді, Құдай осылай жаратты енді мен не істейін деген сияқты. Неге кедейсің енді? Ол Құдай мені кедей қылды. Әгі Абай туралы бір керемет әңгіме бар ғой. Бүгін Абай жолаушылап бара жатып әйгерімнің үйіне түседі ғой. Үйіне түседі, сол кезде, сол жерде Абай келсе, жалпы өзі
Ауылда бір сырттан бір кісі келсе, тіпті он жай бір кісі емес, абай келсе, ол мейрам ғой енді. Бүкіл көрші қолаң, және қойшы жалшы бәрі жиналады ғой. Сонда абай отырып барған жерінде қойшылардың ертегі сұрайды екен абай. Абайдың жалпы білмейтін ертегісі болмайды екен ғой. Сол қазаққа тән бүкіл ертегін біледі екен абай. Соны бірақ енді елші өнергеніштеп, сол қойшылардың да сұрап, там-тұмдап, еде жаңартып отырады екен ертегілер. Сонда бір көкше деген руынан бір қойшы кеп кірді дейді дағады. Күн қара суық болса керек екен, қойшының үстінде киімі жүдеулі, өзі тоңған, келіп жылынып, арқасын сүйеп отыр дейді. Сон абай сұрап дейді, әй көкше ертегі айтшы деп, тоңып келгенде, біреу тоңып секіреді, біреу тойып секіреді дейді. Содан жаңағыны айтты дейді, бешері қойшы. Абай аға, кедейде қайда ертегі, білсеңіз өте, өзіңіз айта берсеңіз, кедейге қайда ертегі деп айтты дейді. Сосын абай айтып отырған әңгімесін кілт доғарып анаған бұрылып айтты дейді. Әй, сені кімге кедей қылған деп айтты. Мен әкем кедей болған деп айтты. Әкеңнің кедей қылған. Әкемнің әкесі кедей болған деп айтты. Әкеңнің әкесін кім кедей қылған деген енді білмеймін мен. Құдай кедей қылған шығар деп айтты. Сосын айтты. Міне дейді. Қазақтың әдеті осы деп айтты. Жас кезінде, қарулы кезінде, қайраты бар кезінде талаптанып, сыртқа шығып, мал іздеп еңбектенбейді де. Уақытын, жас уақытын ойынмен, қызықпен өткізіп алады да дейді. Соны жер ортасы жастан асқан кезде өзінің құлқын тамақ үшін мынау әйгерім сияқты мал құмар адамға жалданады деп айтты дейді. Қазақтың әдеті деп айтты дейді. Сосын әйгерім айтты дейді. Әйгерім, сен малды жақсы көресің, малшыны неге жек көресің? Бер ана малшыға дұрыс киім дегенде әйгерім қып-қызыл болып кетіп әбдірін ашып жөн түзу киім алып берді дейді. Сосын қойшыға айтты дейді. Әй қойшы деп айтты дейді. Сен бұнан сөзің қате деп айтты дейді. Неге өйткені сен естіп пе едің Құдай біреуге мал таратып отыр деп? Әлде Құдайдың сенің әулетіңнің жекесі бар ма еді? Сосын айтты жоқ дейді. Талаптанса адам, орын тауып істесе, ерінбесе кім бай болмайды деген сөзді абай айтады ғой. Сонда ол кедей адам ақылды болмайды дегенде бос сөз дейді. Неге өйткені қазақтың жерешесі де кедей болған. Асанғайы да кедей болған дейді. Сөйтіп бұл жерде мынау қазақтың бір керемет сөзі бар. Жаман дейді, құдайшыл келеді дейді. Жаман деген кімді айтады сонда? Қазақта жақсы деген бар. Жақсы деген кім? Өзіне өзі сенетін. Құдайға сенетін және өзіне сенетін. Ол елейді, елейді. Былайша кезде қоғам, мен ылғи айтып жүрмін, ылғи қайталап айта беру керек екен. Бұл нәрсе орнығу үшін мысалы мынау біздің миымызда қалыптасып қалған түсініктерді бұзып, анау жалған түсініктердің қасат қабаттарын бұзып өту үшін айта беру керек екен ғой. Бұрын әкешілерім неге айта береді деп ойлайтынмын мен. Сөйтсе ол біздің санамызға жетсін дейді екен. Сонда негізінен сонда бұл жақсы деген сөз бар, иә. Мысалы осы сөзді түсінген адам өзі оның өмірі күрт өзгереді де, жақсы деген сөзді түсінген. Сонда қазақтың да ана жақсы дегені ол өте өзі аз болады екен жақсылар. Оны қазақ бүйдеп айтады. Сорпаның бетіндегі майы дейді, сүттің бетіндегі қаймағы дейді. Яғни орысша сливки общества дейді ғой. Мысалы оны мысалы қазір ғылыми тілде элита дейді да, элита. Сол мысалы сонда жақсы ол өзінен көреді екен ғой мысалы. Жақсының жаманнан бір айырмашылығы жақсы ісінен көреді дейді, ісінен. Яғни сен кедейсің ба, яғни өзің кінәлісің. Жаман кісіден көреді дейді. Яғни біреуден көреді. Міне сонда жақсы мен жаманның айырмашылығы осыдан басталады. Егер бір адам мысалы әңгімелесіп отырған кезде өзінің бақытсыздығына, өзінің кедейлігіне біреуді кінәлап отырса, яғни оны біз автоматты түрде кімге жатсамыз? Жаманға, жамандардың қатарына ол қосады екенбіз ғой. Ол сондай бір ол үкім. Сонан байқап, сонда ол адам бірден байқау болады жақсы жаман мысалы. Сонан әр болтында отырған адам өзі ойласын. Егер ол мысалы өзінің басындағы бүкіл проблеманы, қиындықтарды біреуден көрсе, мысалы әкесінен, шешесінен, қоғамнан, биліктен, яғни ол бірден жамандардың қатарына өтіп кетеді екен. Сонда қазақ айтып отыр енді. Сонда біреу дегеннің қатарына ең үлкен жалпы ол бізді жаратушы, осы 18 мың ғалам жаратушы Құдайды кіргізіп отыр да жаман. Сонда жаман құдайшыл келеді дейді қазақ. Яғни бәрін Құдайдан көреді. Неге дейсің, Құдай кедей қылды. Неге аурусың, Құдай ауру қылды. Неге үйленбей жүрсің, Құдай бұйыртпай жүр. Неге байға шықпайсың, Құдай бұйыртпай жүр. Сонда абай айтады ғой жаңағыдай,
Құдай дейді, біреуге беріп, біреуге бермейтін Алла қол сауда керек емес дейді. Мәшһүр Жүсіп атамыз қостайды, адам не көрсе дейді, өзінің олақтығынан салақтан надандығынан көреді дейді. Олақтығынан салақтығынан надандығынан көреді дейді. Және сарандығынан көреді дейді. Мен сонда бірінші блок жалпы адамның осы бағының ашылуындағы жалған түсінік ол Құдайдан көру. Ал сонда Абай айтады ғой жаңағыдай. Байлық жаратқан Құдай дейді. Кедейлік жаратқан Құдай. Бірақ сені кедей қылған Құдай емес дейді. Яғни сен өзің кедей болсың да. Бұны қазір тоқталамыз. Адам қайдан бастады кедейлік? Сонда тағы Абай айтады. Денсаулық жаратқан Құдай дейді. Ауруды да жаратқан Құдай. Бірақ сен ауру болған Құдай емес дейді. Мысалы, Мағжан Жұмабаевтың педагогиканың еңбегінде айтады ғой, қазақтың әйелдері дейді, балаларын бесікке таңып тастап дейді, ауыл қыдырып өсек айтып жүреді дейді күні бойы. Соның баланың дейді, жаңағы аузына шыбын түсіп, бала инфекция ғой енді. Соның іші кетіп өледі дейді. Сонда жаңағы қазақтың қатындары айтады дейді. Не істейміз енді? Құдай өзі берді, өзі алды деп айтады дейді. Шын мәндегі ол өзінің надандығынан, өзінің олақтығынан, салақтығынан көрмейді дейді. Сонда біздің қазіргі кезде мынау қазақтың бір оңбай бізді оңдырмай жүрген осындай бір жалған түсініктер. Сосын енді келесі бір сөзі осы қазақтың жаман құдайшыл келеді дедік. Енді екінші сөзі мысалы бізде қазір ораза келе жатыр. Жақындап қалсаңда қазақ айтады. Тамағы жоқ адам оразашыл болады дейді. Ал сіз бір қазақ айтады не дейді? Ораза намаз тоқтықта дейді. Негізі аш адам ораза ұстамау керек. Неге өйткені ол өзі тамақ жоқ қой. Ал ол өзінің кедейлігін оразамен бүркемелеп тұрды. Сонда тамағы жоқ адам оразашыл келеді дейді. Жұмысы жоқ адам намазшыл келеді дейді. Кейбір адамдар бар мысалы. Мен бір жақсы танысым бар. Жұмыс істемейді. Дінге берілген. Мен айтамын, неге жұмыс істемейсің? Айтады, мен түнде тахаждудқа тұрамын. Күні бойы нәпіл намаздарды оқимын. Тірі айта алмаймын. Оның өзі жұмыс емес пе дейді да. Яғни мынау адамның мысалы мынау адам шатасып жаңағыдай алданып адасу оп оңай екен ғой өзі. Дін арқылы да адам шатасады екен. Сонда Құран айтады ғой, шайтан сендерді мен алдарынан, арттарынан, оңынан, солынан азғырамын дейді да. Бұл оңынан азғыру ғой. Дін арқылы адамды қақпанға түсіріп отыр ғой. Сонда қазақтың жаңа сыни ойын қараңыз, ананы бүкіл тазалап отыр ғой ойдағы блоктарды. Жұмыс жоқ адам намазшыл келеді дейді. Сосын бүй дейді, әлсіз адам ақыретшіл келеді дейді. Әлсіз адам. Яғни әлсіз адам деген не? Әлсіз адам осы дүниеде түк істемейтін, шибасын сындырмайтын, өзін жаңағыдай нәпсін жеңе алмай, жұмыс істемей, жаудан қорқып, жаңағыдай ғылым іздемей, жұмыстан қорқып, жаңағыдай жанын бағып, бірақ ақиретте бәрі болады деп ойлайтын адам. Бұл да бір иллюзия екен ғой. Сонда ана Құранда ақирет туралы айтқанға айтады Құранда. Алла тағала адамдарды ол дүниеге барып, енді қиямет қайым көпірін өтіп, сұрақ жауап махшар алаңында жинайды. Сонда адамды қысады екен кәдімгідей. Сен неге мен саған өмір бердім неге еңбек етпедім деген кезде адам сол кезде түсінеді екен, мына ғұмырын қалай бос өткізіп алған. Соны Аллаға жалбарынады дейді, Құранда бар. Е алла тағала, мен білмей қалдым ғой, мені қайта жіберші, ана дүниеге қайта жіберші, мен мынаның бәрін істейін, мен істейтін кезде істемеппін ғой деп. Сол кезде алла тағала, жоқ, мен саған бір рет мүмкіндік бердім, енді қайту жоқ деп адам өзінің лайықты жазасын алады дейді да. Сонда адам бұл дүниеге не үшін келгенін білмейді ғой сонда. Сонда бұл дүниеде негізі адам болу үшін келеді екен ғой. Болу үшін, яғни адам болу үшін. Адам болу үшін мәшһүр Жүсіп атамыз айтып, осыны бір керемет өлең, бұл енді қазақтың өлеңі болса керек. Боларыңда болып өт, божырғыда желіп өт дейді. Боларыңда, яғни адамның болатын кезі тал бесіктен жер бесікке дейін ғана, міне басқа жоқ сіздің. Арғай дамуыңыз тоқтайды, арғай өтесіз. Осы кезде не ексең соны орасың деген философия шығады. Бұл қандай хадиске сүйеніп тұр десек, бұл жерде ад-дүния мазрагату ал-ахирет дейді. Яғни бұл дүние ахиреттің егіні дейді. Кейбіреулер ахирет туралы басын қатырады. Шын мәнінде басыңды қатырма, неге? Осы дүниені лайықты өмір сүрсе,
Yani eğer osı dünyada sen roza eksen, Raushan gülün, ahirette sen Raushan gülü kütüp duru. Eğer sen bu dünyada jana jumıs istemey, jalqaulan, yani boyundağı kuşkundu, kayratındı, bükül Kudaydın bergen potensialın aşalmaya ketsen, yani jalqaulıktın tükenin eksen, aldığında sen tüken kütüp duru da. Başka işten kütpeydi sen sonunda. Sonunda ahiret kanday bulat diye basit katırma. Osı dünyanın jaksı ömürtür. Sonunda, yani da niye eksen sonu orasın deyin, түсінің осыдан кеп шығады екен ғой. Сонда бірінші осы блок бұл жаңағы адамның Құдайдан көруі. Оны қазақ данышпан, қазақ осы сыни халық қой. Бұны баяғыда жаңағыдай бет пердесін жұлып алған екен ғой бұны. Жаңа қазір көп адамдар бар, дінді жаңағыдай Құдайды бетіне перде қылып ұстап жаңағыдай ба жаңағы болудың өзінің бойындағы бүкіл потенциалды ашудың жолдарын өздері жасанды түрде бүгіп отқан адамдар өте көп қазір. Екінші адамның жаңағыдай адамды болдырмайтын, аяғын тұсайтын нәрсе тағдыр мәселесі. Тағдыр. Бұл менің бір адамдар бар енді қиындыққа ұшырайды мысалы, бұл менің тағдырым ғой дейді. А сонда Сұлтан Махмұттың бір өлеңі бар ғой. Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен, тағдыр қылды дегенді шығарамын сөзімнен. Өзім қылдым дегенді шығармаймын сөзімнен дейді. Өзім қылдым бәрін сөзбен. Сонда адамның тағдыр деп жүргені, тағдыр деп жүргені. Әлбетте адам маңдайына жазылады мысалы. Мысалы сенің маңдайыңа жазылды. Жазушы болды жазды Алла Тағала. Бірақ сен өзіңнің нәпсіңді жеңе алмай, жазушы бола алмай қалдың, не? Содан кейін сен бұл тағдыр ғой деп тағдырға жабуға ешқандай хақың жоқ. Неге? Ол сенің өзіңнен болды. Өзіңнің иттігіңнен болды. Біздің қазіргі кезде көп деген біздің осы нелеріміз, кемшіліктеріміз өзіміздің иттігімізден ғой. Иттік деген не? Адамның өзінің нәпсін жеңе алмауы. Жалпы, біздің бойымызда өзі ылғи айтып қайталап, бұл білімнің негіздері ғой. Бізде екі бір күш бар, екі нәрсе бар. Адам өзі екі нәрсе тұр. Біреуі жаны, Құдайдың берген жаны, ақылды жаны, иә? Оны рух деп атаймыз. Сол ақылды жанның, яғни рухтың уақытша өмір сүретін тәні бар. Yani mimanxanası abayışı de. Tən canının mimanxanası deyik. Yani vaxtca ömür sürüd. Sol canının, tənının canın, yani işsem, cisem, yıxlasam deyik. Niye? Ne nəfsi deyik o cana. Yani o öde özmüşül, egoist. Adamın boyunda qalıp sütürlü itiniz deyik. Zalpı qazaq olsun, neden şıxadı eken o nəfsi deyik. Sol adamın sonunda jaxsı ömür sürüdü de, jaman ömür sürüdü de, osu nəfsine baynası deyik. Eğer sen nəfsinde jengsin, Onda жақсы өмір сүресің. Егер нәпсіні танымай, оны жеңе алмасаң, онда сорлаған. А нәпсіні қалай жеңеміз? Оны жеңетін құралы бар ма? Нәпсіні жеңудің бірақ құралы бар екен, ол ақыл. Ақыл. Ақылдың негізінен нәпсінің дейді, емі дейді, бұл шәкәрім үйретеді, шәкәрім. Бұл нәпсі дейді. Шәкәрім айтады, нәпсі үйінде байлаулы ынсап жатыр дейді. Ынсап. Ынсап деген ақылдың шығады. Насап дегеніміз жалпы мынау өзі нәпсі деген нәрсе өзі қызық. Оны тиіп тастауға да болмайды. Еркіне де жіберуге болмайды. Тиіп тастасаң, мысалы нәпсін тиіп тастасаң, онда өмір тоқтайды. Өйткені нәпсі дегеніміз адамның қуат күші. Мысалы ол сенің жаныңның мейманханасы ғой. Енді оны еркіне жіберсең, ол тойымсыз, тағы түбіңе жетеді. Сонда соны не артық қылмай, не кем қылмай. Дәл нәпсінің ортасында кез яғни ұстап отыратын нәрсені ынсап дейді екен ғой. Сонда ынсап дегеніміз өзі инсаф араб тілінде отырғанда үш мағынаны береді екен. Бірінші екіге бөлу кез келген нәрсені. Ортасына дейін жету және әділ билік дейді. Артық та қалмайды, кем де қалмайды. Орынсызға әсте қозғалмайды дейді. Сонда Шәкәрім айтады да осы нәпсінің дейді, нәпсінің емі дейді, бұл ынсап дейді. Ынсап. Сонда адам ынсапты үйренсе мысалы. Мысалы сізге 200 граммдан керек. Ал нәпсі деген ол өзің тойса да көзің тоймайды дейді. Ол мысалы. Ал нәпсінің де қалауын беру керек дегенші. Соны айтып отырмын ғой. Мына неге ынсап деп отырды? Ынсап дегеніміз нәпсінің қалауын береді. Бірақ ол ешқашан да артық бермейді. Ортасын, яғни ол мысалы нәпсіге мысалы, сізге мысалы үйлену керек пе? Үйлену керек. Мысалы,
şahvat kuatı değil misal, ilonu görüp. Sonra o misal şahvat kuatı deyken bir adamın boyunda ona freyde libido deyip. Misal bir adamlar var deyip misal, olsun ne ınsap dünyasını görsetti de, maşğurun enbeklerinde. Bir adamlar var deyip misal, mümkün müldem kızı jılmak deyip. Onu tafrit deyip, tım kem kılı. Bu öte, eğer misal ol erkekler, olsun da erkekler eğer misal, ona kutuklay çaktasın, ayel deyip bir jaman egen. Ayel, ежелден ерге мен тұрғашынды жоламай қойса, онда өмір тоқтап қалады. Жоламай қойса егер. Мысалы, бар ғой, дұрыс емес. Дұрыс емес мысалы, кейбір еркектер бар, әйелге мүлдем жоламайды мысалы. 30-ға келді, 35-ке келді, әйелге жаңа ондай адамдар туып айтады, дейді, мына шіркіннің үйір-шүйірлігі жоқ па деп. Үйір-шүйірлігі жоқ. Ол тафрит деген, ол жаман екен, сөзсіз бе? Енді бір еркектер бар дейді. Юбка көрсе болды, ес шығып кетеді. Оны қазақ айтады дейді. Еркек деген би еді, етті көрсе еді. Ол тым артық дейді, ол да жаман дейді мысалы. Сонда енді осының ортасы бар да. Бұл қандай дегенде шахуат қуатын шариғат беріліп берген адал жолмен қанағаттандыру. Міне бұл нәпсі ынсап деп соны айтады екен. Не артық қылмайды, не кем қылмайды. Орынсызға істе қозғалмайды дейді. Міне сонда мынау Құранда бір сөз бар дейді ғой. Жаңағыдай аят бар сондай, әділ болыңдар дегенде, әділ болыңдар сонда. Көп адам ойлайды, әділеттілік деген ол біреуге әділ болу дейді. Мәсіл айтады, жоқ дейді, бірінші өзіңе әділ бол дейді. Сонда әділеттілік қайдан шығады? Жаңағы ашу қуаты, ақыл қуаты, шахуат қуаты, осы үшеуінің ортасын, бәрінің ортасын ұстаған адам әділетті болады дейді. Сонда ынсап деген енді бұл үлкен бір категория, сол қазақ айтады. Әге, қатты жерге қақ тұрар, ынсапты жерге бақ тұрар дейді. Көрдің бе? Ынсапты жерге ғана бақ тұрады екен. Кейбір мысалы адамдар бар, мысалы, қолына дәулет түссе, мысалы, шашып жүреді. Ол ифрат. Кейін кедейлік көрінеді. Кейбір адамдар бар, мысалы, қолына дәулет түссе, жаңа мүлдем ештеңе бермейді, сараң болып кетеді. Ақыры сол жаңағыдай сараңдық түбіне жетеді, сөз бе? Сонда ал ортасы қандай? Ынсап. Жаңағыдай артық шашпау да сараңда болмау ортасын ұстау. Сонда қазақ би дейді, қолың дейді. Біздің әжелеріміз айтатын да, қолың былай да болмасын, яғни ашық, тым ашық, былай да болмасын, қолың былай болсын дейді міне. Ортасын ұстау керек қой. Сонда негізінен бұл үлкен өнер екен ғой, ортасын ұстау. Қазіргі кезде көп адамдар ана кез келген істе негізі ортасын ұстау керек. Мысалы, дінде де солай мысалы. Пайғамбардың хадисі бар. Тым діндарда болмаңдар, дінсіз де болмаңдар дейді. Ортасы. Ортасы. Сонда пайғамбардың бір хадисі бар. Ислам это золотая середина дейді. Ислам деген бұл алтын орта сөз. Сонда ынсапты адам әрқашанда ақыл күшімен мысалы ол өзінің нәпсін шектеп отырады деген ғой. Артықтығын нәпсін былайша айтқан кезде жаңағыдай еркіне де жіберіп қоймайды, нәпсінің мүлдем азығын да бермей қоймайды. Яғни ортасын ұстайды. Міне сонда осыны үйрену керек. Осыны үйренсеңіз нәпсіңіз тәрбиелейсіз. Мысалы жаңағыдай біреулер қонаққа шақырған кезде мысалы көп адамдар бармайды мысалы. Бұл мысалы тым кем тафрит бармайды. Неге? Енді құрсыншы, ақшаң кетеді, уақытың кетеді дейді де, сөйтіп жаңағы туысқандардың көңілін қалдырады. Біреулер той десе болды, еш шығып кетеді, жұрт кетіп жатса, ол ресторанды жауып бірақ қайтады ғой. Еш шығып. Бұл ифрат, тым артық. Енді ортасы қандай деген тойға барудың Қадыр Мырзалиев айтады ғой. Мен тойға ерте барам дейді. Сосын ерте қайтам дейді, сөз бе? Неге? Мен тойға барғанда мақсатым анау туысқа бір жағынан. Бұл ынсап деген не сонда? Бұл өгізді де өлтірмеу, арбаны да сындырмау. Тойға ерте барам дейді, көрінем, шашуын берем де қайтып кетем дейді. Яғни мен уақытын үнемін дейді өз. Біреулер енді көрінді, сонда біреулер мысалы тым кем қылып жүреді. Біреулер тым артық. Сонда ортасын ұстау керек. Мысалы тамақ ішкен дейді мысалы біреулер тым кішкентай аз ішеді. Бұл енді зиян денсаулыққа. Тым жаңағы өте аз ішу. Біреулер тойып ішеді. Бұл да зиян. Ал сонда орта құрсақ деген ұғым бар екен ғой. Сонда орта ынсап деген не? Ортасын ұстау соның.
жақсы әңгіме айтып отқан кезде дейді, ғұламалар айтады, шығыс ғұламалар, жақсы әңгіме айтып отқан кезде ең әдемі жерден үздей чорт үздей дейді. Сонда әңгіменің дәмі аузында қалады дейді. Бұл өте жақсы нәрсе, өйткені шығыс ғұламалар айтады ғой, жақсы әңгімеде біраз нәрсе айтылмай қалады дейді. Неге? Өйткені ең тәтті тағамды мысалы мөлшерін асырып жүрсең, ол мысалы сенің жиіркенішіңді тудырады да, сен бүкіл ләззатыңнан айырыласың. Сонда анау ынсап түбі береке деген осы екен ғой. Ынсап Құранда үнемі айтылып отыр, ынсап тұр. Құранда айтады, мен сендерге ішпендер жемендер демеймін дейді. Бұл өтірік, ол жалған нәрсе. Ішпендер жемендер, кейбіреу айтады мысалы, бұл дүниенің жалған бәрін бас тартыңдар, ол дұрыс емес, қызығынан бас тарту. Абай айтады ғой, алла тағала саған сен үшін жаратқан дейді да, бұл дүниені қызығын көр дейді. Өзі халал қылып жаратқан, бірақ Құранда айтады, ішіңдер жеңдер дейді, бірақ мөлшерден аспаңдар дейді. Міне негізгі өнер осы, мөлшерден аспау. Мынау адамның бақытты болу үшін мысалы әлгі кедейлік келсе саспайтын, байлық келсе аспайтын, түсінесіз бе? Ерлер мәңгі жасасын дейді ғой Мұхтар Шаханов. Сонда мынау адам өзі аспау керек екен ғой. Яғни өйткені тым мысалы төменде қалып қойсаң мысалы, ол жұрттың жаңағы сөзі тиеді дейді. Тым асқақтап кетсең көзі тиеді дейді. Сонда анау адам өзін үнемі жаңағыдай ортасында ұстау керек екен ғой өмірдің. Бұл тіршілікте, бірақ ғылымда емес. Мысалы Шәкәрім айтады ғой, әлгі кейбіреу сыртын түзеп аласұрды, кеміне мақтанған баласынды, ат болсын, мінез болсын дейді, киім болсын, құба төбел істі қыл жарасымды. Сонда ат болсын, яғни мына машинаның өзінде мысалы тым артық, тым жаманды машина демейді ортасын. Құба төбел дегеніміз не артық емес, асып түскіміз келеді, болмайды, ол мақтан, ол күшілдікті тудырады. Сонда Шәкәрім айтып отыр, тым артық емес, тым кем дейміз, ат болсын, мінез болсын, киім болсын дейді. Құба төбел істі қыл жарасымды, сол ғана саған жарасады деп тұр. Сонда құба деген сөз не ақ емес, не қара емес ортасы екен ғой, құба. Қалай тіршілік қылып жатсың? Тіршілігіміз құдайға шүкір, құба төбел. Сонда екінші жұмбағында айтады, құба төбел дегенді ұқсаң керек, орынсызды істемен болсаң керек, мүйізі бар кісідей едірейіп өзге жұрттан болмасын түрің бөлек дейді. Сонда қазіргі кезде сол жаңағыдай мына пайғамбардың хадисі бар, сондай үш рет қайталап айтады, қай істеде құба төбел болыңдар, яғни аспаңдар дейді. Қай істеде құба төбел болыңдар, қай істеде құба төбел болыңдар дейді. Міне сонда бақытты болудың формуласын айтып отыр. Яғни не бұлар бар мысалы, мен құдайға сендім дейді, құдайға сендім дейді. Бәрі ол артық енді, құдайға сендім, құдайға сеніп қойдым дейді. Біреулер айтады, мен құдайға мүлдем сенбеймін дейді мысалы. Ал енді ортасы қандай дегенде, құдайға сен, бірақ өзің тіршілігіңнен қалма, әрекет ет. Ортасы сөз бе? Өйткені Алла тағала айтып отыр, ей пендем, сенен харекет, менен берекет деп отыр да. Яғни бақытты болдың жолы қандай? Ол осындай ойыңды түзеу бірінші. Негізі адам неге бақытсыз болады адам? Өйткені ой дұрыс емес та. Осындай ойдағы блоктардан, ойдағы жаңағы қисық ой, жаман ой, осылардың бәрі адамды бақытсыз қылады екен. Сонда жаңағы тағдыр деген қайдан шығады өзі? Сонда біздің ғұламалардың сөзі ғой негізі. Мына ислам ғұламалары айтады екен ғой, кейін оны мынау батыс соны қабылдап алды. Батыс мысалы, батыстың өзінің адамдары сөйтіп айтады қазір. Мысалы мына Iron Lady дейді ғой, әлгі Маргарет Тэтчер, соның бір сөзі бар екен, ойларыңды бақылаңдар, өйткені ойларың сөзге айналады дейді. Сөздеріңді бақылаңдар, өйткені сөздерің іс әрекетке айналады дейді. Іс әрекеттеріңді бақылаңдар, өйткені іс әрекеттерің әдетке айналады дейді. Әдеттеріңді бақылаңдар, өйткені әдеттерің дейді мінезге айналады дейді. Мінездеріңді бақылаңдар, өйткені мінездерінен кеп тағдыр кеп шығады дейді. Сонда адам қазіргі кезде түк көрмегендей жаңағыдай, құдай ай мен саған не жаздым дейді да мысалы. Шынменде сол адамның қазіргі кездегі осының ахуалы мысалы, ол сенің өзің тікелей сенің сол жаңағыдай кездегі бір кездегі қисық ойыңнан пайда болған
Pisik oyundan gelip çıkan da. Kazır senin sonunda ömrün kandı. Sen kalay oyladın. Kazır senin ömrün sonunda yok. Artık den yemiz, kim demiz. Başka eş kanday da yani sizge arnaya gelip bir adam olsun da tağdır jazıp bergen şikim yok misal. Kedeyi olsun, jok jıtık olsun, baysız olsun, katınsız olsun degen şikim jazıp bergen yok. Sondan jana kazaktan aytıp otkan filosofiyası kanday jaksılık körsem özümden. Jamandık körsem özümden. Aspanga karap oq atpa, qaytıp ker közüne deydi. Мен қазақтың философиясы осында. Соның бірінші ойды түзеу керек. Яғни ой қандай деген сөз, сонда ой дұрыс ойлау керек, жақсы ойлау керек. Яғни бәрі өзі өзімнің қолымда мысалы. Баяда бір осы өзімнің қолымда деген шығат, бір Лахор деген қала бар екен Пакистанда. Соған бір не келіпті. Жаңағы сырттан бір ғұлама келген ғой. Сырттан бір ғұлама келген кезде соған жерлікті ғұламаның алдында бүкіл жамағат кетіп барған ғой. Сосын анау енді өзінің жамағатынан айырылған ауыр ғой мысалы. Ызаланып, ашуланып. Мен бұны жұрттың алдында масқаралайын деп жаңағы қолына бір кішкентай ғана құсты алақан қасиетін алып барған ғой. Сосын қазір кіріп барып сұрайын. Өлі ме, тірі ме деп. Мен қолымда не бар деп сұрайын. Қолымда не бар? Қолымдағы өлі ме, тірі ме деп сұрайын. Егер өлі десе, жібере сап, оның ақмақтығын дәлелдейін. Егер тірі десе, қысып өлтіріп, тағы да оның ақмақтығын дәлелдейін деген ғой. Білімсіздігін, надандығын. Сонда қолына, сонда арам ниетпен, ана ғұлама дәрісі қолқында кіріп барған ғой. Әй, ғұлама деп, сен осыншама жұртты үйіріп, жаңағыдай үйітіп отырсың. Сен шын ғұлама болсаң айтшы. Мен қолымда нәрсе өлі ме, тірі ме деген ғой. Сонда ғұлама айтты дейді. Жаңа шын ғұлама. Бәрі сенің өз қолыңда деп айтты дейді. Өлі де тірі де. Бәрі все в твоих руках. Яғни барлығы сенің қолыңда. Сол сияқты адам өмірде солай. Қараңызшы. Яғни бай болсаң да өзіңе байланысты. Кедей болсаң да өзіңе байланысты. Міне осы жаңағы Ақтамберді айтып отырған сол әркім өзі талпынбақ дейді да. Басына бітер бақ ұшына біз мысалы осы өмірде қаншама әңгіме бар мысалы қазір. Қаншама адамдар қиналып жүр. Неге? Өйткені ең басты нәрсе өзінен көрмейді да. Өйткені ол өзіңнен көру ауыр ғой. Ал біреуден көру жеңіл. Джиду Кришнамурти деген үндінің ғалымы айтады ғой. Адамдар неге біреуді өсек төбеге үйір дейді да, өйткені ол жауапкершілік жүктемейді дейді. Айбатқа неге үйір дейді да, өйткені ол оңай дейді біреуді өсек төбеге. Ал адамдар неге өзінен қашады дейді да мысалы. Осы мен жұртты өсек деп жатырмын, мен өзім қандаймын, мен не бітірдім, неге оданға? Өйткені қашанда өзіңмен өзің дейді тататы жалғыз қалу қашанда ауыр дейді да, қашанда қиын дейсіз. Соны мұқағали айтады ғой, біз өзімізді өзіміз жей алмаймыз дейді, өйткені өзімізден өзіміз үй алмаймыз. Яғни адам өзінен ұялу керек екен ғой. Байда пайғамбарымыздан бір сахаба сұрапты ғой, мен сіздің қасыңызда жүргім келеді, бәдеуи екен түйе бағатын. Мен сіздің қасыңызда жүргім келеді, бірақ мүмкіндігім жоқ, бала шағамды асырауым керек, күні бойы түйе бағамын, мен қайтпек маған керек дегенде пайғамбарымыз айтты дейді, айдалада жүріп өзінен өзің үй алсаң менің қасымда жүргендей боласың деген екен. Сондай санаға жетсек мысалы, онда мысалы ұрлық та болмайды, коррупция да болмаса, сіз ойлаңыз қандай деңгейге жетсек. Сонда адамның негізінен адамның ішінде прокурор да сот та адвокат та адамның ішінде ғой бәрі. Мынау қиындық деген нәрсе бар. Мысалы бізде қиындық, оның бір аты бейнет. Иә, мысалы біздің нәпсіміз, яғни денеміздің жаны ол қиындықты жек көреді. Ол түк істемей ақшалғанды жақсы көреді, қиналмай еңбекпен етті ауыртпай дейді ғой. Еңбекпен етті ауыртпай кайф өмір сүргісі келеді да. Ал шын мәнінде бұл бізді тозаққа апарады негізі осы дүниеде. Неге? Өйткені құранда айтады, нәпсілерің ермеңдер, нәпсілерің сендерді тозаққа апарады дейді. Яғни қазір көп адамдардың өмірі ол ахирет
күтпей қой, осы дүниеде ақ тозақ қой. Неге? Нәпсілер ергеннен кейін. Нәпсіні еріп бергеннен кейін. Сонда, енді бір нәрсені біз игеруіміз керек. Жалпы қиындық деген нәрсе бар. Оны бенетте айтамын. Сонда, қазақ өзі айтады ғой. А, Құдайым дейді. Жасымда бенет бер дейді. Құдайдан не сұрап тұр? Бейнет сұрап тұр. Ал біз не дейміз қазіргі кезде? Біз бүй деп айтамыз. Мен көрген бейнетті балам көрмес екен. Мен көрген қиындықты балам көрмес екен. Дейміз де? Біз балаларымызды кедейлікке... Дәл қазіргі кездің ең үлкен қателігі. Жоқшылыққа қарай итереміз. Шын мәнінде бейнет көрмей зейнет жоқ, түсіз бе? Егер сен шын мәнінде балаңа жаның ашса, оны бейнетке қарай итеруің керек, түсіз бе? Итермелеуің керек. Балаң бейнеттенсін, түсіз бе? Еңбекпен етін ауыртсын. Неге? Өйткені сонда ғана сен оған жаның ашқан болып табылады да. Сонда қазақтың данышпандығын қараңыз. Қазақ Құдайдан бейнет сұрап тұр ғой, түсіз бе? Жалынып тұр. Дұға бұл. Әрбір қазақ осылай дұға қылу керек екен ғой. А, Құдайым, жасымда бейнет бер. Қартайғанда зейнет бер. Өйткені Құранда айтылады ғой, сендер нәпсілерің дейді, бір нәрселерді ұнатпайды дейді. Яғни еңбек етуді ұнатпайды, мысалы, қиындықты ұнатпайды, машақатты ұнатпайды. Сол сендер ұнатпайтын нәрселер дейді, түбінде сендер үшін қайырлы болады дейді. Енді бір нәрселер бір сендерге өте ұнайды дейді. Яғни жұмыс істемеу, жалқаулық, ысырапқорлық, ұйқы ұнайды дейді, бірақ түбінде олар сендерге зиянға шығады дейді. Міне осындай өмірдің философиясын меңгеріп алсаңыз, керісінше мағжан айтқандай, бейнеттің шөліне жасыл жазираның дейді, жұпар шашқан самалындай ұмтылсаң дейді, жетістікке жетесің дейді. Бейнеттің шөлін жазираның жасыл ормандай көр дейді. Соған ұмтыл дейді қазір бейнетке. Сонда қазақ неге мықты болған? Өйткені қазақ осы өмірдің философиясын өте жетік білген. Қазіргі кездегі біз мына орыстың философиясын, оның ішінде жаңағы орыстың да ең бір Жамбыл ағамыз айтпақтай, жаңағыдай ең төмен плебейлік философиясын қабылдап алдық қой. Жаңағыдай живи радуйся, өмір сүр қуан, шат шадыман бол, өмір деген бұл өмір деген ғажап, сондай. Содан біз сондай бір адамдарды, балаларымыз сүйіп тәрбиелейміз, жаңағыдай өмір ғажап деп, керемет деп. Яғни олар өмірге дайын емес, сондан олар өмірдің кез келген қиындығына шыдамай, мұртысынып, күйзеліп, күңіреніп. Қазір неге суицид көп? Өйткені біздің балаларымыз жүйкесі әбден дайын емес те бұл өмірге. Біз оларды дұрыс дайындамай отырмыз. А шын мәнінде қазақтың философиясы қандай дегенде, қазақ айтады, бұл не ойын емес дейді. Яғни развлечение емес бұл. Entertainment. Развлечение емес бұл не. Бұл не ойын емес, бейнет жері. Қылғанға адал еңбек, зейнет жері. Қоғамның бір мүшесі бола алмассың, тамшылап маңдайының ақпай тері дейді. Сонда қазіргі кездегі тынымсыз еңбек етіп, тіпті мысалы түнде мысалы адам ұйықтау керек, ұйықтау керек. Мысалы адам түнде ұйықтау үшін күндіз тынымсыз еңбек ету керек. Яғни сен тіпті тыныш алаңсыз ұйқының өзі мысалы сен еңбек сіңіру керек сол ұйқыға. Сонда енді көрдіңіз ба, біз мысалы жаңағы еңбектің наны тәтті болады дейді, қазақ айтады. Еңбектің наны тәтті болады дейді, жаманның жаны тәтті болады дейді. Сонда байқайсыздар, сонда қазақ қалай деді, біздің жанымыз тәтті ғой. Мысалы көрдіңіз, біз жанымызды қинағымыз келмейді, және оған біз мыңдаған миллиондаған сылтау табамыз. Өз өзімізді ақтаймыз. Мысалы мен әлі жаспын ғой, қайда, өмір әлі алда ғой деген жаңағыдай сылтау, сыныққа сылтау тауып, біз мысалы өміріміздің алтындай қымбат уақытымыздың зырғып өтіп бара жатқанын байқамайды екенбіз ғой.
Абай өзін орыстардан сақтануы үшін Михаил деген досы болған дейді. Hı-hı. Сол себепті оны орыстар өлтірмеген деген сөз қаншалықты рас аға дейді. Енді ол Абай ол орыстармен ол сондай қоян қолтық көрші тұрған жоқ қой. Абай мысалы ол Жидебайда тұрды, орыстар Семейде болды. Орыстардың Абайда, Абайдың орыстарда ешқандай шатағы жоқ. Бұл жерде бір мәселені түсіну керек. Бұл Михайлыс деген. Бұлардың бәрі Ресейдің жаңағыдай озат ойлы, азат ойлы ойшылдар. Бұлар қуғында алып, жер аударылып келгендер ғой. Олар керісінше Абай сол Михайлыс, Лобановскийлермен араласу арқылы өзінің ой өрісін кеңейтіп, Ресейдің сол кездегі алдыңғы қатарлы азат ойлы ой дерегімен, ой өрнегімен танысқан. Абай айтады ғой өзі, мен өзімнің ой өрісімнің кеңіп, мына Еуропаның батыстың жаңағыдай ойшылдарын меңгеруімде Михайловстың, Лобановскийдің рөлі өте зор деп баға берген негізінен. Абай деген орыстардан қорқатындай Абай ол кезде жаңағы репрессия өзі ондай елесі жоқ әлі. Ақ патшаның кезі репрессия кейін басталды. Қазақ ағартушыларының екінші әйелдері орыс болған деген сөзді ашып айтып беріңізші. Иә. Бұл қайдан шықты? Бұл енді қорқыныштан немесе өзін сақтап қалудан емес негізінен. Бұдан негізгі себеп қазақ қыздарын оқымағандығы. Мысалы, Жүсіпбек Аймауытовтың Шерняз деген пьесасында сол жаңа Шерняз деген қазақты оқыған жігіті әйелін айтады. Мен енді әйелі ауылда салып етек әйел 5-6 бала тапқан. Енді бұл айтады, соны ашық айтады, сен кешір, мен сені қалаға келе алмаймын дейді. Өйткені сенмен бір қалаға менің қатарымда жүруге сен лайықсың дейді. Өйткені сен оқымағансың деп қазақ жігіттері және оқымаған қазақтың қыздарын мезімей қойды ғой. Содан да қазақтың әйелін оқымаса да данышпандығын айтамын. Сонда Шерниязды нәлі айтады, Шерниязға. Шерняз дейді, отағасы дейді, сіз мені тастамаңыз дейді. Тіпті ауылға да келмей ақ қойыңыз дейді. Мен қалада байым бар деп қуанып жүрсем, маған былай жетеді дейді. Жаным ау. Нағыз қазақтың әйелінің бейнесі. Міне, ол нағыз қазақтың әйелінің бейнесі. Жинпи сол қазақтың жігіттері, оқыған жігіттер қазақтың қызына үйленсін деп арнайы ашылған екен ғой. Көрдіңіз бе? Өйткені енді бұл өмір ғой. Өмір болғаннан кейін қазақтың және оқымаған қызының қасында оқыған татардың қызы, оқыған орыстың қызы. Әрине ол жаңағыдай жүйрік аттай ғой. Сосын олар үйленеді. Негізгі себеп сол. Ал енді мындай саяси астармен аман қалайық деп ол үйленетіндей біздің қазақтың оқығандары ол сондай күйкі ойлайтын адамдар емес қой. Сіз айтқан нәрселерге қалай тез арада бет бұрсам болады дейді. Бұл үшін тез арада бет бұру үшін мен айтқан нәрселерге сіз ең үлкен жаңағыдай сіздің осы нәпсіңізбен күрес бұл Абайдың өлеңдерін жаттаудан басталу керек қой. Күнде Абайдың бір өлеңін жаттаңыз. Бір өлеңін жаттаңыз күнде кәдімгідей. Ғажап жауап. Иә. Сосын күнде Абайдың бір қара сөзін оқыңыз. Түбінде Абайдың қара сөздерінде түгел жаттап болу керек. Сонда сіздің жаңағы мен айтып отырған осы әңгімелердің бәрі бойыңызға шым-шымдап бірте-бірте сіңе береді. Ғажап жауап болды дастан. Біздің бағымыз беселі болуы немесе сорлы болуымыз ата тегімізге байланысты ма? Жоқ. Бұл сіздің бағыңыздың беселі болуы немесе маңдайыңыздың сор беселі болуы ол сіздің маңдайыңызға байланысты. Ал маңдайда не бар? Маңдайда бақ бар адам сіз бе? Бақ деген не? Ол мынау сат қой, орысша айтқанда сат дейді ғой. Сат, яғни жеміс жидек көкөніс өсетін сат, бақ. Сонда сен сол маңдайдағы бақ қашан ол гүлдейді? Бақ қашан орнады? Егер сен дұрыс ойласаң, сенің маңдайың баққа айналады. Яғни хош іс шығып тұрады сенің. Ал енді сен егер жаман ойласаң, онда сенің маңдайың сорға айналады. Сонда адамның, айтып отырмын ғой, адамның бағы ашылуы да, бағы ашылуы, сөз бағы ашылады ғой. Немесе маңдайының сорға айналуы да өзіңе байланысты.
Бәрекелді Омараға. Харизмаңыз ханнан кем емес. Суды бу көтереді, жүректі ду көтереді деген ғой тыңдармандарыңыз. Қазақ тілдің қаспағын қырып, қасық тілмен қаймағын жалағандай болып отыр дейді. Бәрекелді. Салихалы сөздің сорпасын ішіп, жақсы жырдың жілігін жегендей болып отыр. Ой, десеш. Не деген сөздер? Дәурен жазып жатыр, Омар аға, сізге бір Алла разы болсын, керемет сабақ болды, керемет эфир болды, рахмет сіздерге. Әйел өзі біледі, ер өзі біледі мен жүреді ме дейді? Жоқ. Әйелі еркегіне, еріне қарау керек. Әйел ерге қарайды. Ер жерге қарамау керек. Ер көкке қарау керек. Көзін көкте болсын дейді мағжан. Көк деген Құдай. Еркек адам Құдайды тану керек. Құдайды таныған ер, ол еркек ерге айналады да, әйел ерге қарап, өзінің бойын түзетіп отыру керек қой.